Түркістан облысының Келес ауданындағы Қазыналы қария тең қоғам орталығында мыңға жуық зейнеткер мен мүмкіндігі шектеулі азаматқа қызмет көрсетіледі. Әлеуметтік орталықта келушілерге бос уақытын тиімді өткізу үшін қажетінің барлығы қарастырылған. Осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек қарттармен кездесіп, орталықтың жай-күйімен танысып қайтты. Раиса Зарипова қол қалтетсі болып, бос уақытын осы орталықта өткізеді. Өзі құралпы зейнеткерлермен шүйіркелесіп, үстел теннисін ойнайды. Жасы 70-ке таяп қалса да қимылы ширақ. Жаттығу жасап, денесін қыздырады. Тұз шахтасында отырып, тыныс алады. Өмір бойы мұғалім болғандықтан мұндағы әрбір іс-шараға белсенді қатысатынын айтады. Орталықтың қызметіне дән риза. Мына орталық ашылғаннан бері с удовольствием рахаттанып келіп, көңіл күйімді ашып, жүремін. Азанда үйден шыққанда мен жұмысқа кеттім деп балашағам айтам да есіктен шығып кетем. Ал Абдығаппар қария осы орталықтың ең үлкені, бірақ қартайдым деп үйде отыра бермейді. Бір мезгіл осында келіп сергейді. Шахмат ойнап ми тынықтырады, бильярд ойнап бой жазады. Бір сөзбен айтқанда денсаулығын күтеді. Қартайғаннан кейін, пенсияға шыққаннан кейін адамдар үйде отырып қалады. Үйде отырған адам ауру негізі сұрайды, одан көрі өшеге келіп көңіл көтеріп не жап тұрса өте жақсы. Аптасына 5 рет келіп өшерден ем домын алып. Орталық өткен жыл ашылған. Мұнда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да қызмет көрсетіледі. Қимыл қозғалысқа пайдалы ойын түріндегі жаттығулар жасатады. Тыныс жолдарын емдейтін тұзды шахтаға отырғызып массаж жасайды. Жалпы мұнда келушілерге 14 түрлі қызмет көрсетіледі. 27 маман еңбек етеді. Өткен жылы 400-ден аса зейнеткер мен 85 мүгедектігі бар азамат осы орталықтың қызметін пайдаланған. Мамандар биыл келушілердің саны 2 есеге артқанын айтады. Жалпы бұл орталықтың мақсаты аталарымыздың белсенді ұзақ өмір сүруінің ары қарай нәтижесін көрсетуіміз және де мүгедектігі бар азаматтардың осы қоғамға деген тарту, ол кісілерді ешқандай мүмкіншіліктерін шектемеу. Қазіргі уақытта зейнеткер азаматтарымыздың көбісі мына артритпен, сахар диабеті дейміз, жаңа қан қысымының жоғарылауы дейміз, орталыққа келіп көптеген зейнеткерлеріміз өздерінің жаңағы ауруларынан айығып жатқан жағдайы бар. Жалпы Келес ауданында 150 мың халық тұрады. Оның 10 мыңнан астамы зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі азаматтар. Мамандардың айтуынша, орталыққа күніне 50-ге жуық адам келіп, әлеуметтік қызметтерді пайдаланады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы.